Қазақстан бюджетінің бүйірін шығарып жатқан салық төлеушілер белгілі болды. Бұл тізімге 343 ірі компания кірген. Дәстүрге сай рейтингтің басында мұнай-газ өндірушілер. Толығырақ ақпарды тілшіміз Саят Ермек тікелей эфирде баяндап береді. Саят, қайырлы күн. Ел қазынасын қампайтып жатқан кімдер сонымен? Қайырлы күн, Рустам. Бұл статистиканы мемлекеттік кірістер комитеті ұсынып отыр. 343 компанияның бәрін тізе берсем, эфир уақыты жетпей қалар. Сондықтан ең негізгі топ 5-тікке тоқталайын. Дәл қазір режиссерлар кестені қосып жіберсе, бірінші орында әдеттегідей Теңіз Шевройл 2021-дің 6 айының өзінде ол қазынаға 815 миллиард теңге салық түсірген. Екінші орында Қарашығанақ Петролиум, ол жарты жылда 215 миллиард теңге төлепті. Үштікті 84 миллиардпен Маңғыстау мұнай газ түйіндейді. Төртінші орында Азия газ құбыры компаниясы болса, бестікке темекі өндірісімен айналысатын JIT компаниясының Қазақстандағы филиалы кірген. Бұдан біз нені байқаймыз? Негізінен еліміздің бюджеті, шетелдіктердің үлесі басым мұнай газ секторындағы кәсіпорындарға ғана қарап отыр. Өйткені манағы рейтингтің басындағы үш компания бірігіп 6 айдың ішінде қазынаға 1 миллиард теңге салық түсірген. Сома аз емес. Бұл бір жағынан жақсы, ал екінші жағынан Қазақстанның шикізатқа тәуелді ел екенін айқын көрсетіп тұр. Ал бұл өте алаңдарлық жағдай. Әсіресе мұнайдың бағасы қатты құлдырап кетіп жатқан кездерде, бірден бізде бюджетте тапшылық өсіп кететін жағдай бар. Неге? Өйткені тиісінше мұнай-газ компанияларының табысы азаяды, табыс азайғаннан кейін олардың сол корпоратив табыс салу бар, басқа табыстарының көлемі де бюджетке түсімдері де азайып кететіні сөзсіз. Қазіргі уақытта біз шикізатқа тәуелділігіміз өте жоғары мемлекетпіз және оны мойындау керек, оны барлығы біледі де. Бірақ алдағы келешекте осы бюджет түсімдерінің өзге де секторларын, әсіресе нақты экономиканың нақты секторынан түсетін табыс көлемін бюджет кіріс бөлігін арттыру керек деп есептеймін. Сондай ақ мақсат халықтан қандай салаларға ден қою керектігін сұраған едік. Оның сөзінше ата кәсібіміз ауыл шаруашылығын дамытуымыз керек. Ең қызығы егемендік алған 90-шы жылдары бұл саланың жалпы ішкі өнімдегі үлесі 35%-ға дейін жеткен екен. Ал қазір небәрі 4-5%-ті құрайды. Яғни құнарлы жеріміздің әлеуетін толық пайдалана алмай отырмыз. Одан кейін Еуропа мен Азияны байланыстырып тұрған ел ретінде логистиканы дамытуымыз керек дейді халық мырза. Сондай-ақ экономист шұрайлы табиғатымыздың арқасында туризмді, оның ішінде әсіресе экотуризмді дамытсақ бюджетке тәп-тәуір салық түсуі бек мүмкін дейді. Алайда бұл салалардың экономикадағы үлесін әзірге тек теңіздегі тамшымен ғана салыстыруға болатын шығар. Жуық арада олардың мұнай-газ секторын басып озуы Рустам екіталай. Мендегі бар ақпарат осы. Толымды ақпаратыңа рахмет. Байланысты болған Саят Ермек.